Қайырлы күн, құрметті көрермендер, эфирде университет жаңалықтары, сіздермен бірге Султан Мұхан. Жаңа оқу жылы тың серпінмен басталды. 1-ші қыркүйек күні университетімізде Қазақстан Республикасының Конституциясының 25 жылдығына және білім күніне орай 5 нәрсеге асық болатты онлайн-патриоттық дәрістер өтті. Толығырақ бейне материалымызды. 1-ші қыркүйек күні мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев Қазақстан халқына өз жолдауын жасады. Білім күнімен құттықтау рәсімінен кейін президент өз жолдауында көкейтесті мәселелерге ерекше тоқталып, ұсыныстар айтып, мемлекеттік маңызы бар тапсырмаларды жүктеді. Президент жолдауына университет ұжымы да өзіндік үн қосып, факультеттер мен кафедраларда, ғылыми кеңесте, студенттік кеңселерде талқыға салды. Қасым-Жомарт Кемелұлы Қазақстан халқына жолдауы ел тұрақтылығын нығайтып, әлеуеті мен экономикасын дамытуға арналған бірден-бір маңызы зор талаптар мен ұсыныстар жиыны болып табылады. 1-ші қыркүйек білім күні. Жаңа армандар мен биік белестерді бағындыруға бастама болар дәстүрлі мейрам. Болашағынан үлкен үміт күттіретін экономика және мемлекеттік басқару мамандығының 2-ші курс студенті Ләззат Қалмырза Нұрлыбайқызы университет ұжымы мен студенттерді мерекемен құттықтап, мол табыс тіледі. Баршаңызға қайырлы күн. Мен Халил Ісмұхамбетов атындағы Атырау мемлекеттік университетінің экономика және мемлекеттік басқару мамандығының 2-ші курс студенті Қалмырза Ләззат Нұрлыбайқызы боламын. Баршаңызды жаңа оқу жылымен құттықтай отыра, сіздерге мол табыс тілеймін. Биылғы оқу жылы ерекше форматта, яғни қашықтықтан оқыту онлайн форматында өткізіліп жатқандығы баршамызға белгілі. Дегенмен студенттерге ешқандай қиындық келтірмеуде. Университет тарапынан бізге үлкен қолдау көрсетіліп жатыр. Біз жарқын болашағымызға үлкен сеніммен аяқ басамыз. Таза пикник. Дәл осындай атаумен 5-ші қыркүйек күні ұлт жанашыры қоғам белсендісі Арман Хайруллиннің бастамасымен тазалық акциясы өтті. Аталған шараға белсене қатысып, тазарту жұмыстарын жүргізу университетіміздің ерікті ұжымының бірлескен еңбегінің нәтижесі. Осындай игі істердің қолдаушысы болған ұжымымыздың еңбегін бағалаймыз. Қоғам белсендісі Арман Хайруллинге ұжым атынан сәттілік, жетістік, табыс тілейміз. Ректорлық грант иегері Эльдар Құрмашев университетіміздегі бизнес-аналитика және IT жобаларды басқару мамандығының 1-ші курс студенті атанды. Дарынды студентімізге оқуда табыс пен сәттілік тілейміз. 10-ші қыркүйек күні университетіміздің ғылыми кеңесінің жаңа оқу жылындағы алғашқы отырысы өтті. Жоспарлы отырыстың алғашқы бөлімі кезенеткерлік жасына жеткен әріптестерімізді төсбелгілермен және грамоталармен марапаттау рәсіміне арналды. Білім ордасының дамуына, ғылыми жолының қалыптасуына үлкен үлес қосқан қызметкерлерді құттықтау үшін алғашқы сөз кезегі басқарма төрағасы ректор Саламат Нұрмұханұлы алды. Оқу ордасының басшысы университетіміздің дамып өркендеуі жолында аянбай еңбек еткен оқытушылар мен зейнет жасына шыққан әріптестерімізді ұжымның атынан үлкен алғысын білдірді. Ғылыми кеңес отырысының барысында жүрекжарды лебіздерін жеткізу үшін оқытушыларға сөз кезегі беріліп, сонымен қатар күн тәртібі бойынша қашықтан оқу процесі туралы сөз қозғалды. Университетіміздің ғылыми кітапханасы жаңа оқулықтармен толықтырылды. 100 жаңа оқулық бағдарламасы бойынша шетел әдебиеттерімен жаңартылған кітапхана базасы университетіміздің профессор-оқытушылар құрамы мен студенттеріне таптырмас құрал болып табылады. Себебі кітаптан алынатын құнды ақпараттар мен қажетті мәліметтер оқу үдерісінде тәжірибе мен терең білім жинақтауда маңызы зор. Кітаптар тізімі туралы барлық ақпаратты сайттан көре аласыздар. Осы аптаға келіп түскен жаңалықтар легі осылай, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Жағымды жаңалықтар көп болғай.